Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Сегодня мы с вами продолжаем изучать раздел «Моя школа». Урок номер 10. Тема сегодняшнего урока – школьные принадлежности. Мектеп құрал-жабдықтары. Сегодня ты на уроке научишься понимать слова, обозначающие школьные принадлежности, узнаешь о словах-предметах единственного и множественного числа. Упражнение номер 1. Рассмотри картинку. Суреттерді қара. Назови предметы, которые должны быть в твоем школьном рюкзаке. Сенің мектепке арналған рюкзагыңда болатын заттарды ата. Книга, кітап, тетрадь, дәптер, линейка, сызғыш, карандаш, қарындаш, пенал, қаламсауыт, ластик, өшіргіш, ручка, қалам, клей, желім. Как можно назвать предметы, которые ты собрал в школьный рюкзак? Бұл заттарды қалай атаймыз? Школьные принадлежности. Мектеп құрал-жабдықтары. Слова «предметы» могут обозначать один или много предметов. Бір зат жекеше түрде қолданылады. Мысалы, дәптер, сызғыш. Много предметов – это множественное число, например, тетради, линейки. Көп заттар көпше түрде қолданылады, мысалы, дәптерлер, сызғыштар. Упражнение номер 2. Рассмотри картинки. Что общего между словами в первом столбике, во втором столбике? Суреттерге қарап, бірінші қатар мен екінші қатардағы сөздердің нені білдіретіндігін ата. В первом столбике тетрадь, дәптер, учебник, оқулық, карандаш, қарындаш. А во втором столбике тетради, дәптерлер, учебники, оқулықтар, карандаши, қарындаштар. В первом столбике слова употреблены в единственном числе. Бірінші қатардағы сөздер жекеше түрде қолданылып тұр. А во втором столбике слова употреблены во множественном числе. Екінші қатардағы сөздер көпше түрде қолданылып тұр. Упражнение номер 3. Найдите в каждой строке лишнее слово. Назовите его. Әр қатардағы артық сөзді тауып ата. Первая строка – книга, ручки, пенал, ластик, линейка. Лишнее слово – ручки. Вторая строка – альбомы, тетради, карандаши, учебник, ручки. Лишнее слово – учебник. Девочки, напишите в тетради слова-предметы единственного числа. Мальчики, напишите в тетради слова-предметы множественного числа. Проверьте работу одноклассника или одноклассницы. Қыздар, дәптерлеріңе жекешеде тұрған затты білдіретін сөздерді жазамыз. Ал ұлдар дәптерлеріңе көпше түрде тұрған затты білдіретін сөздерді теріп жазамыз. Проверяем. Слова предмет единственного числа. Книга, пенал, ластик, линейка, учебник. Второе. Слова предметы множественного числа. Альбомы, тетради, карандаши, ручки. Упражнение номер 4. Прочитай текст, ответь на вопросы. Мәтінді оқып, сұрақтарға жауап бер. Учебник – это главная книга в школе. Оқулық бұл мектептегі негізгі кітап. Ученики в тетради пишут ручкой.
Оқушылар дәптерге қаламмен жазады. Ручки хранят в пенале. Қаламды қаламсауытта ұстайды. В альбоме дети рисуют карандашами, красками и фломастерами. Балалар сурет салатын дәптерлеріне суретті қарындаштарымен, бояуларымен және фломастерларымен бояйды. Ластик используют на уроках рисования. Өшіргішті сурет салатын сабақта қолданады. Все школьные принадлежности ученики складывают в школьный рюкзак. Оқушылар барлық мектеп құрал жабдықтарын мектепке арналған рюкзактарына салады. А теперь отвечаем на вопросы. Как называется главная книга в школе? Правильно, главная книга в школе называется учебник. Чем пишут ученики в тетради? Правильно, ученики в тетради пишут ручкой. Где хранят ручки? Почему? Верно, ручки хранят в пенале. Чем рисуют в альбоме? Правильно, в альбоме рисуют карандашами, красками и фломастерами. Куда складывают ученики школьные принадлежности? Правильно, ученики складывают школьные принадлежности в школьный рюкзак. Упражнение номер 5. Напиши предложение в тетради. Дәптерлеріңе мына сөйлемді жазып алыңдар. Ученики складывают школьные принадлежности в школьный рюкзак. Итак, ребята, вы сегодня научились понимать слова, обозначающие школьные принадлежности. Узнали о словах-предметах единственного и множественного числа. Спасибо вам за урок. До следующей встречи.